Сәлеметсіздер ме, достар? Қалдарыңыз қалай? Жақсыздар ма? Біліп жүремге жазылыңыздаршы. Сіздерде подписация деп қызыл болып тұрады. Сол подписацияны бассаңыз, сіз біліп жүремге жазыласыздар. Және де лайк басуды жалынып сұраймын. Өтініш, достар, лайк басып қойыңыздаршы. Сіздердің бір ғана көмектеріңіз сол подписация және лайк басу. Және біліп жүремінде басқа видеоларды қарауды сұраймын. Соның ішінде өзіңізге қызықты видеолар таба аласыздар. Мысалы, Windows-тың настройкасын, Халықбанк опрос жүргізіп жатыр деген өтірік па, шын ба, соны біле аласыздар. Және де Евразия банкінде кредит қалай төлеу керек екенін біле аласыздар. Ва-банк киносына мен шолу жасағам, яғни әртүрлі киноларға шолу жасаймын, әрине тек ұнаған киноларыма шолу жасаймын. Оппо память толып кетсе, соны көре аласыздар. Біз WhatsApp байқамай өшіп қалса, жанымыз ашиды, себебі ішінде бүкіл архив сообщениялары бар. Көбіміз негізінде архив сообщениені өшірмейміз. Оның ішінде видеолар керек болады, сөйлескендер керек болады. Жалпы бүкіл проблема, жұмыстардың бәрі WhatsApp арқылы шешіледі. Енді ондайдың алдын алу керек қой. Енді байқамай телефонды жоғалтып аласыз, байқамай бірдеме болып қалады телефон, Құдай сақтасын. Осы номеріңіз енді восстановить ету оңай, бірақ WhatsApp-тағы хабарламалар керек қой, біреумен сөйлескен. Ішінде данныйлар керек болады деген сұрақтар туындайды. Үш нүктеге басамыз, настройка кіреміз, қазір айтам, чаты дегенге кіреміз. Міне, резервная копия чатов деген бар, көріп отырсыздар міне. Сізде Google дискі бар, ол сіз Play Market-те кіріп жүрсіз ғой, сонымен яғни. Ол автомат түрде сізде Google дискі ашылады. Егер сіз ежедневный деп қойсаңыз, бүкіл жазған архив сөйлескеніңіз сіз автомат түрде Google дискке сақтайсыз. Google дискі не екен, ол біліп жүремінде бар. Яғни Google дискі не екенін сұрасаңыз, ол облакаға сақтау, яғни интернетке. Оны ешкім көре алмайды. Себебі сіз логин мен пароліңіз өзіңіз білесіз, басқа ешкім білмейді. Маған хабарлама келіп тұр. Айып етпеңіз. Аккаунт Google десеңіз болды. Сіз аккаунт Google таңдап, өзіңіз кіріп отырған Play Market-те соны таңдап, сіз ең басты оның логин мен паролін біліңіз. Яғни кез келген жерде сіз восстановить етіп аласыз. Мысалы, сіз WhatsApp-қа тіркедіңіз жаңа номермен, резервный копирование деген бар, резервный копирование, соны таңдайсыз. Басында сізге сұрайды, сізде бар ма осындай аккаунт деп. Сіз өз аккаунтыңыз жасасыз, болды, автоматты түрде сіздің бүкіл сөйлескен хабарламаларыңыз восстановить етіледі. Мен Google дискке сақтаған жоқ, әзірше маған керек емес. Мен өз басым көп ондайлардан атпаймын. Мен архив хабарламалар өшіретін адамға жатамын. Адамдар екіге бөлінеді, өшірмейтін, өшіретін. Мен всегда өшіремін, әрқашан өшіріп жүремін. Ал сізге қызық болса, резервный копирование ежедневно деп қойыңыз. Мен никогда деп қоямын. Оның ішінде видеолар керек болса да, облакаға, яғни онда добавить видео деп галочка қоюға. Используй только Wi-Fi деңіз, себебі мегабайтыңыз көп кетіп қалады. Ал қазір Wi-Fi негізінде көбіне WhatsApp тегін қой, көп операторларда тарифтер бойынша WhatsApp тегін беріледі. Сондықтан используй только Wi-Fi емес, Wi-Fi мобильный данный деуге де болады. Қысқа нұсқа түсінді деген ойдамын сіздерге, мен барынша тағы да түсіндіріп жіберейінші. Резервный копирование дегеніміз ол интернетке сақталады. Ол интернетке сақталған, сіз Play Market-ке кіріп, YouTube-қа кіріп жүрген логиніңіз автоматтарды Google дискі салады етіледі. Google дискіде сіздің бүкіл сөйлескен архив хабарламаларыңыз, осы архив хабарламаларыңыз барлық Google дискке сақталып отырады. Ежедневно таңдадыңыз. Бір ертен жаңадан номер тіркегенде немесе біреудің телефонмен кіргенде осы дәл осылардың барлығы сізде қалпында тұрады. Құрметті менің сүйікті көрермен, плейлистте WhatsApp видео сабақтар деген бар. Ол сізде бірінші, екінші, үшінші тұруы мүмкін, немесе соңында, яғни ауысып тұрады. WhatsApp видео сабақтары дегенге кіреміз. Бұл жерде әзірше 8 видео. Өзіңізге керекті, білмей жүрген сұрағыңызға жауап таба аласыздар. Мысалы, сізге WhatsApp бизнес деген қызық болуы мүмкін. Онда мен WhatsApp бизнес туралы айтқанмын. Бір уақыттар сізде WhatsApp жасамай қалса, онда сіз осы видеоны қараңыз. Алдағы уақытта көптеген видеолармен қосылып тұрады. Әзірше 8 видео.